Баршаңызға сәлем. Бүгін сіздермен осындай йогурт және пирог дайындайтын боламыз. Бұл пирогқа сапалы йогурт қосқан дұрыс, сонда дәмі өте ерекше болады. Видеоны соңына дейін қараңыздар. Ол үшін бізге 3 жұмыртқа, шекер, йогурт, сұйық май, разрыхлитель ұн қажет болады. Жұмыртқа мен шекерді осылай аппақ болғанша миксерлеп аламыз. Сұйық май мен йогуртымызды қосып, шамалы миксерлейміз. Ұнымызға разрыхлительді қосып, електен өткізіп, жұмыртқалы массамызды басып алмай, жақсылап лопатканың көмегімен астынан үстіне қарай аударамыз. Менде осындай 22 сантиметрлік форма. Осыны фольгамен астын жауып аламыз, ағып кетпес үшін. Егер 24 сантиметрлік формамен де жасауға да болады. Массамызды құйып 170 градуста 35-40 минут пісіріп аламыз. Міне осымен біздің пирогымыз пісіп шықты. Өте дәмді, жасалуы да өте оңай. Видео ұнаса лайк басып, каналға тіркелуді ұмытпаңыз.